Al Jambılda bolğan ırı temir jol apatınan soñ jol qatnası endi ğana qalpına keltirilip jatır. Juala audandağı Kürküresu eldi mekeninde bolğan apattan mıñdağan jolaushı joldan qalğan edi. Şoyın joldan jük poyızının 12 vagonı şıxıp ketip 5-eu audarılıp qalğan. Sonın keserinen 15 jolaushı poyızı 12 saatqa toxtatıldı. Bolgan jağdayga baylanıştı tekseriş jürgüzgen komissiya әзірге апаттын себебин анықтай алмай отыр. Аударылган поезд қарама-қарсы бағыттағы темір жолды да жарамсыз етіп, қатынас 12 сағатқа тоқтатылды. Қазір тек бір бағыттағы темір жол жөнделіп, мерзімінен кешіккен поездар арнайы кестемен өткізілуде. Апатқа ұшыраған 54 тіркемелі поезд Қарағандыдан Өзбекстанға бет алған. Құрылыс заттары, автобөлшек және ұн түйілген жүк көлігі бір шақырымдай шойын жолды зақымдаған. Абырой болғанда пропан газ тиелген 6 вагон аман қалды. Жол апаты тау ішінде болғандықтан арнайы техника бару мүмкін болмай, тек адам қолымен ғана қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Тіпті оңтүстік Қазақстан облысы Арыс бекетінен де қосымша күш жұмылдырылды. Темір жол бойында 3469 километрінде темір жол составının жолдан шығу оқиғасы болды. Ең қиын жағдай екі жағына техниканы келу қиындады. Осы жұмыстар қолмен ашылды. Адам қолмен, күшімен қаптардың бәрі алынып, ағаштардың бәрі жолдан тазаланып. Бұның себебі әлі қазіргі уақытта анықталды. Ол жөнінде мен ештеңе айта алмаймын. Оқиға орнына жеткен жауапты мамандар қандай да ақпарат беруден бас тартты. Ал Жамбыл облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметі бойынша қалпына келтіру жұмыстары ертеңге қалмай аяқталады. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.